кез келген мастер-классқа барған кезде бізге 2 килограмдық торттың рецептісін береді. Егер де бізге салмақ 3 килограмдық торт жасау үшін біз осы берілген ингредиенттерді қалай арттырамыз. Соны қарастырайық. Мысалға үшінде 2 килограмдық тортта 2000 грамм бар. Сізге 3 килограммдық торт қажет. 3 килограммдық тортта 3000 грамм бар. Мынаны М2 деп қояйын, мынаны М1 деп қояйын, сонда сіздерге түсінікті болады. Енді біз коэффициентін тауып алуымыз керек. Ол үшін М2-ні біз бөлеміз М1-ге. 3000-ді бөлеміз 2000-ға. 3000-ді бөлеміз 2000-ға. Бізде 1-де 5. Бұл бізде коэффициент. Енді, мына бізде 2 килограммға кететін торттың ингредиенттері бізге 3 килограммдық торт жасауымыз қажет. Оннан қанша аламын? Енді осы коэффициент 1-де 5 бар ғой. Соны қараймыз. 2 килограммдық тортқа 340 грамм кетсе, көбейтеміз 1-де 5-ке. Сонда 510 грамм біз ұн аламыз. 3 килограммдық тортқа. Қант. 300-ді көбейтемін 1-де 5-ке. Сонда 450 грамм мен 3 килограммдық тортқа қант аламын. Жұмыртқа. 3 штукты көбейтемін 1-де 5-ке. 4,5-5. Шағым болса 5-е аламыз, үлкен болса 4 штук аламыз. Енді 5 штук деп жасып қояйын. Кефир. Кефирдан қараймыз. 280-ді көбейтеміз 1-де 5-ке. 420 грамм кефир аламыз. Сұйық май. Сұйық май. Бұл да 420 грамм. Өткен 280-280. Енді разрыхлитель қанша аламыз? Разрыхлительді есептеу үшін 12-ні біз көбейтеміз 1-де 5-ке. 18 грамм. Яғни 18 грамм. Дәл осылай ішкі кремінде және сыртқы аптияшкісінде есептеп шығамыз. Сол кезде біз 3 килограммдық тортқа қанша ингредиент керек, соның граммын нақты тауып аламыз. Түсінікті ма? Яғни М1-ді М2-ге бөлеміз. 3 килограммдық торт жасайын деп жатырмыз. 2 килограммдық торттың рецептісі бар бізде. Соның коэффициентін тауып алып, соған көбейтеміз. Енді торттың салмағын азайтуды қарастырайық. Бізде М1 деп алайық. 2000 грамм, 2 килограммдық торт болсын бұл. 2 килограммдық торт. Енді М2. Бізге клиент 1,5 килограммдық торт жасап беріңізші деді. 1,5 килограммда 1500 грамм бар. Бұл бізде 1,5 килограммдық торт. Коэффициентін тауып алу үшін біз М1-ді М2-ге бөлеміз. Яғни 2000-ді бөлеміз 1500-ге. Яғни, қараңыздар, калькулятордың көмегімен 2000-ді бөлеміз 1500 граммға. Сонда жуық шамамен 1-де 3. Біздің коэффициентіміз 1-де 3. Енді азайтып атырық, бұл наоборот, жаңа біз көбейттік қой, енді бөлеміз. Нау, 2 килограммдық торттың салмағы, мынау 1,5 килограммдық торт жасайын деп жатырмыз. 2 килограммдыққа 340 кетсе, 340-ді бөлеміз 1-де 3-ке. Сонда 3 килограммдық тортқа мен 261 грамм ұн алам. Қант. Қантты да 300-ді бөлемін 1-де 3-ке. 230 грамм қант аламыз 1,5 килограммдық тортқа. Жұмыртқа.
Жұмыртқаны табайық. Үшті бөлемін бірде үшке. Сонда екі штук алам. Кефир. 280-ді бөлемін бірде үшке. 215 грамм. Сұйық майымызды да солай. 215 грамм. Разрыхлитель. Он екіні бөлемін бірде үшке. 9 грамм. Дәл осылай, ішкі кремнің де, және сыртқы аптяшкінің кремін де бірде үшке бөліп шығамыз. Яғни азайтатын болсақ, коэффициентке бөлеміз, ал торттың салмағын көбейтетін болсақ, наоборот, көбейтеміз.